Bulanda ауданында құтты мекен Бұланды атты ақындар антологиясының тұсаукесу рәсімі мен поэзия жыр кеші өтті. Аталған жыр жинақта 16 ақынның туындылары енгізілді. Мерекелік іс-шарада кітаптар сатылымға қойылып, жиналған қаражат қайырымдылыққа жұмсалды. Құтты мекен Бұланды атты жергілікті ақындардың өлеңдері жинақталған кітап 500 дана болып шыққан. Жалпы 50-ден аса туынды жарияланды. Бұланды елінде, Бұланды жерінде үлкен қуаныш. Ақтөбенің қарны жарылған күн өйткені бұландылық 16 ақынның өлеңдері жинақталып құтты мекен бұландым атты мынандай жыр жинағы жарыққа шығып оның тұсауы кесіліп отыр. Бұл кітапты шығарудағы мақсат өзіміздің жергілікті ақындардың өлеңін насихаттау, көпшілікке таныту. Өңірдің рухани жәдігеріне айналған туындыда әртүрлі тақырыптар қамтылған. Әсіресе жастардың ел мен жерге деген патриоттық сезімін оятатын өлеңдер көрініс тапқан. Тілек Серік ақынның да бірнеше өлеңі кітапқа басылып шықты. Иә, бізде бүгін Бұланды ауданында, Ақмола облысы Бұланды ауданында керемет кештік болып отты. Бұл біздің ауданымыздың тарихында болмаған. Себебі облыс бойынша, Ақмола облысы бойынша біздің ауданда ғана 16 ақынның өлеңдері жинастырылған жыр жинақ құтты мекен Бұланды деген атпен дүниеге келіп жатыр. Бұған өзіміз қатты қуаныштымыз. Себебі біздің тырнақалды дүниемізді жинақтап бір кітапқа шығарып беріп жатқан аудандағы жомарт атсалысқан азаматтарға рахметімізді айтамыз. Өскелең ұрпаққа берер тәлімі мол поэзия жыр кешінде ауданның құрметті азаматы ақын Ермек Қайратұлы ақпатасын беріп, жас ақындардың қаламдары ұшталып, рухани азық беретін дүниелерді жаза беруін тіледі. Сондай ақ мерекелік шара барысында сатылған кітаптан жиналған 100 мың теңгеден аса қаражат үш отбасын азық-түлікпен қамтамасыз ету мақсатында жұмсалды. Риза Гүлшаменова, Айнұр Қалиева, Көкше ақпарат.